26 апрель күні Бұлғар радиосы үткенлер соғындыра деп аталған концерт ұздырашақ. Тотарының мұңлы сандуғашылары бұйылы қолықын нәрсе білен шоқ қаттырыр. Эфирда тойауның ұқтас тапшыруы. Исәнімсіз. Тұрмыш мүні ел, исколырлық қатирелерін болмаса. Дослар білен жинаулашып, жырлап көңіл ашмасам. Барғызны да 26 апрель күні пирамида концертлар залында өткенлер соғындыра концертінде күтіп қалабыз. Біргелешіп, өткенлеріні исколық. Қайырлы кеш, мұхтарам қонақлар. Ең ілік сұрауына ұйыштырушыларға бересім келе. Илфар, бар ма бүгінгі күнде мына сіздің шундай мақсат, шоққа тұру? Көп концертлар бет біздің дір, яңалық, шоққа тұру, резонанс тудыру деп айтқанда, шундай мақсат бұл ұйыштырыла. Сіздің бар ма әлігі мақсат? Білесің ба, біздің түп мақсат шоққа тұру түгілдір. Бірінші ширатта біз сыйфатлы концерт әзірлерге тырысамыз. Егер де енді тамашашы өз ақшасын төлеп билет алып кете екен, ол бұл тамашадан рахатланып қойтып кетерге тиеш. Жырлар жырлап, көңіл ашып, ойланып, мұңланып, нендейдір бір нәтижеге келіп, көңілі толып қайтып келсе, біз енді мақсатқа ерішкен біздер деп ойлаймыз. Шоу шу тудырып, нендейдір шоу жасап қана тамашашыны бүгінгі күнде жәлеп етіп болмайдыр деп ойлаймын мен. Шулай да мына сценарий авторынан тағын сұрайсы келе, Илфар бік сырлерінің ошмады әлі. Шулай да бүгін біздің мақсус тапшырубыз болғаш, мына концерттің осылы неден ғибарат, нәрсе күрешеклер тамашашылар, неде жырлар ештешеклер? Жырларының... Нешік сойлап алынды алар? Жырлар тарихтан сойлап алды, неше тарихтан әр бір жырының өз шыры бар. Алар қойшан язылғанлар, қойшан ижат етілген. Біздің мұнда бүгінгі ел жырларығына түгіл, 60-шы елден уақиға башланып кете, бүгінгі күнлерге қадар. Ақырдан біздің премьера жыр білен бітешек. Үш нәрседе шушы жырлар арқылы біздің тамашашыбыз тұйып, тонап алырға тиіш өзлерін. Концертіні олып барушылар да шығып, шығыр ұқып, нендейдер бір рүшеткенде подводкі жыршыларына тәқдемейтіп күнә тұрмайлар. Алар ешілер. Біздің бірінші пердеде башлана егіт біле қызының қауышуынан, олар үйленішілер, оларың болалары туамынышында хистығыдан. Біз қәр бір кішіге тоныш болған бола табу, армиядан қойту, мәхәббет, үзленулер, ойырылулар, әнелерге болған хистығыларыны тортып, электіріп алып, шул мұхитке кіртесі келетті қорғышылары бізінің. Нәсен әмі, интрига әлбәтті. 26-сы күні ұйыштыру бұл ұшырақлы ма, Илфар? 26-сы күні бетенде бұл біздің тұқайымыздың туған күні. 26 күні мұна бұдырыстың да шырақлы рауышта тұры келді, ләкен біз ел сайын Тоқайға бағышланған шаралар акциялар ұздырабыз, оман апрель бетінде ол Тоқай айы. Әғадетті біздің Бұлғар радиосы Тоқай ізлер бойлап деген шара ұздыра. Ләкен бұ шараны біз екшембі күніне қойдық, 22 апрельға. Біз енді бұшлай концерт қоябыз ескі тотар бестесінде 26-сы, мұна шулай етігі аренды яғынан да тұры кетіріп, енді бұш күні сайлап, апрель айында шырақлы рауышта нәкіне 26-сынан тұры келді. Біздің студия бізді ашылайық әлігі концертта қотнаш үші, мұңлы сандуғашылар да жиылды. Хәм бірінші сұрауыны шылай бересім келеліміне, неше ел әтлік Венера Хатымына сіз сәхнеді? Хәм ең бірінші жырлаған жырығызды қатырлейсіз мі? Қойда, қойшан болды ол? Мен сәхнеді 35 ел. Башта енді мен тамашашыларға танылдым опера жүршісі боларақ. Истрал сәңғатына мен әкірінеп күнә, жайлап қына әкірдім. Хәм, өлем енді мен истрады жүріп үлін әлбәтті мен көбірек танылдым халыққа. Қабыл еттілер мені, ең бірінші мені популяр еткен жер, ол Туй күлмәгі болды. Туй күлмәгі, ғымен жерларға келгенде, Аллаға шықыр, мен ол заманына ескәт шүрсәм, 25-30 ел әлік язылған жерлар, олар барсы да бүгін қалық тілінден түшмей. Мұна қазірді олар актуал. Бүгінде қатирелерді яңартығалі. Шулай ма? Иқтибар экранға. Thank you.
нише, әле біз оға табада тағын қорап, қатерелеріні яңартыр біз. Рим ханым, мұны сізге сұрауны біраз келесі, сіз нише ел енді сәхнәді? Хәм бірінші жері қызыны қатерлесіз мі? Әлі мені бармақ бүгіп сонап тұрдым. 40 ел деп ойлағаным, мен 47 ел жылым екен сахнада. 50 ел болады дейсің. Бірінші жырлар күміш тұяқ тұлпар атым деп кіне айтам, мен еске түскені жер жүзінде әкият бар. Тағын нендей жырлар? Жырлар көп болды енді. Әлі неге сені яратам, соңа көре бүтінсі істе де қалмаған деп айтамын. Міне 47 ел сахнада болған уақытта әлбетте тулы бір неше жырлар алышына шулай бет, музыкаль юнәлішлер мода алышына, ол уақытта әлі оркестр білен жерлі башлап, анары фонограмма уақытлары да келді шулай бет, анары яңадан, қазір яңадан оркестрға тартыла башладылар. Сіздің өзгерді ме жаттығыз шулар ара? Мен айтасым келі, тегі өзгеріш жел деп қазір өткерділер бет концертлер. Міне шул өзгеріш желін тотар эстрадасында, тотар сахнасында. Оны біз Мәскеуде оқыған бір группа ешілер олып қойтты. Шындан да оңа қадар тіге бекке заманша яңғыраған, Ильхама білен әлфиапалар өзлерінің ансамбілер білен үрейдірек білгілі. Әмі мені біздің репертуар мәселесінде де, жырлар сөйлеп алу бойынша да, композиторлар білен үшілеу, бізге енді Мәскеуде яңа костюмлар тігіп қойтардылар, яңа жырлар заказ білен яздырып қойтардылар. Шоңа көре бір таудауын шешімі, мәселен біз қылары Қайридину білен жырлап, онда дуэтлар ясап қойтқан едік. Программа бик бай, бик өзіншәліклейді. Шоңа көре міне шын мағынасында айтасы келе, біздің үнді қойтқашта өзіміздің ансамбліміз болды сахнада. Біз міне ешілер үйрей башладық, бұл бүтінне екінші солыш, екінші оғым кетті деп айтам мен. Мен сізіне тыңлап, шынан да оңғысың өткенлер сағындыра деген фикірге келесің. Шынан да бұл шындай уақытлар болған, Венера Хатынова, сізнің шушы дәуірде өзгерді ме музыкаль ижатығызда, айтыңыз бет опердан башлап, онлары сіз эстрадаға келесіз. Мен эстрадада да өзгере бет, шылай бет ол. Аранжировкаларын өзгертесіз мен ол уақыттан алып. Ол заманда енді ең түп аранжировщик біздің Вадим Усманов еді. Вадим Усманов. Енді орына жәнәтті болсын. Қазір мына біз білесіз ме, біз шундай бәхетлі профессия кішілері, башқа профессиялардан айырмарақ, біз қазір рахатненіп, біздің компьютер алдында 25, 30, 35, 40 ел әлік язылған жырларыны, қазір рахатленіп, тыңлап, солай көз яшылары да оға қайыр вақытына ема. Шул вақытлар, мен тәм мына бейді, тауыш нендей әлі ол сондай сифатлы яңғыраған еш тауыш. Қазір барып тауыш өзгерді бетінде. Шоңа көре ол вақыттағы, шул замандағы жырланы ұлтан анализіне қазір жылап табылмай, қазір түшіресің біраз ұлтан анализіне. Нешік деп айтайым, міне ол замандағы жырлар, жазылған жырлар, олар мәңгілік жырлар. Шынки олар шундай абыройлы құт совет аша, илек аша ұзған жырлар. Қамалар қазір енді біздің радио, телевидение архивында шындай сақланып, алтын фонды, сізге міне оларға рахмет етесі біз келесі, шынки оларын сақлап қалу қазіргі заманда, міне қазіргі электрон форматқа көшіру оларына міне, яры әлі міне шындай қазір нендейдер техника яғыннан енді шындай оңай сақлап қалыр үшін шушы фонд. Фондта біздің язмаларына. Бұшыла да зұр әш. Қазір енді әлбәтті, мұна ол заманда біз көбірек енді романс, классик жырлар, шонды дүріс, итіп жырлау біздің енді көзді тұтылды. Қазір біздің кетті енді тамашашыға ұярым деп түрлі форматтағы жырлар, сіркене тұрған жырлар, замандан қолышмайым деп енді мұна сифат яғынар, анжыровкалар әлбәтті қазір сифатлырақ. Қазір аның мүмкіншіліклерді көп енді мұна біздің бұйыл мұхим бетінде Бұлғар радиосы номинациясында ең яқшы аранжировщик. Ол шулай оқ, бек зұр қызмет ол аранжировщик бұл аның. Шынанда, келісмеймін кен түгіл. Әлбәтті, хәм ғуман алғанда сіздің эксперименталарығызына бүтіні бізді көріп, көзетіп бардық. Бәшір апа, сіздің мұна эксперименталар көп болды ма? Мұна шушы 90-шы иыларда сіз келдігіз бетінді. Не дәрежді сіздің ижатығыз өзгерді бұ арада? Мұна білесің, Венера, мен бетінді тамашашыларда 90-шы иыларда сахнаға шыққан жаршы. Мен анышықтыр кенеткен ашығарға тұры келді де, и тамашашы мені шул бір жыр ашатаныды да, мен
кинәт кенә үземнең группаны булдырып, шушы сольный концертлар белән шөгыльләнә башладым мин. Менә шул дәвердән бирле минем әйтәсем килә, менә хәзер зарланлар бит инде күбесе әйтәләр, менә тамашачы тыңлый белми озын җырларны, менә хәзер сикрәя кирәк, яраклашырга кирәк. Менә мин әйтер идем, менә минем үземнең тамашачым, ул һәр вакыт беренче көннәрдә дә шул булган, бүгенге көндә дә миңа тугрылыклы булып калды дип. Чөнки менә минем концертларга, мин үземнең шәхсән сольный концертларым турында гына сөйлим. Минем репертуарны белгән, мине хөрмәт иткән, минем җырлауны яраткан, татар җырын аңлый, тыңлый белә торган, моңны тыңлыйсы килгән шундый затлы, зауыклы тамашачы килә бүгенге көнгә кадәр. Һәм аларга минем моңлы җырларым, минем бит инде бер блокла һәр вакыт обязательно мин җырлыйм баян белән, я скрипка белән кушылып. Һәм инде аранжировкалы җырлар да минем үзенә күрә моңлы җырлар була, композитор җырлары булса да, аларны ялыктырмый, аларны яратып, тыңлап, елап, хискә бирелеп кайтып китәләр. Минем әйтәсем килә, тамашачы бәлки гаепле түгелдер, без үзебездер, менә шушы заманга яраклашырга тырышып, бәлки менә шу папса дигән очсызлы гарип җырлар дип без инде теге сүзләр җыелмасыннан төзелгән җырларны күбрәк биреп, бәлки тамашачының колагын үзебез бузарга җыенабыздыр. Менә калса, менә үткәннәр сагындыра дибез бит инде. Мин менә шул яшь якларымны сагынам, үземнең теге яшь якта бит инде һәяшлекне сагынмаган кеше юк, әмма ләкин менә бүгенге көндә барыбер ничектер әйбәтрәк чыгыш ясау, чөнки музыкаль юнәлештә бит инде үзгәрде, аранжировкалар әйбәтләнде. Мөмкинлекләр күбрәк, мөмкинлекләр күбрәк, әйе. Репертуарны байытырга мөмкинлекләр күбрәк. Менә тагын әлеге концертта, үткәннәр сагындыра концертында тагын тамашачыларны нәрсәләр көтәчәк, нинди сюрпризлар көтәчәк, моның турында сөйләшүебезне дәвам итәрбез рекламадан соң. Татарстан яңа гасыр каналында Тояның нуктасы тапшыруы. Без дәвам итәбез. Булат Нигматуллинның сәхнәгә килеп кергән вакытта беренче чиратта без Трундалар җыры белән истә калдырдык. Бу беренче җыр идеме сезнең? Әле юкмы? Иң беренче җыр безнең хәтерләсезме? Беренче җыр Трундалар. Ну, алар икәү булды инде. Алар бер юлы килеп чыкты. Берсе Трундалар, берсе якын дустың барын онытма дигән җыр. Әлбәттә, әйдәгез әле видеосына карабыз. Ганнар дәвам итәрбез. Ахритның көтүчесе йөргәндә, ул хисләрен бергәндә, таныштык без бәйрәмдә. Яз көннең бәйрәме, йөрәкләр бәйрәме, күңелнең хисләре, чәчәкләр бәйрәме. Яз көннең бәйрәме, йөрәкләр бәйрәме, күңелнең хисләре, чәчәкләр бәйрәме. Кайым агач барагач дигән ярым тартып алдым күңелемә ярагач Али исемнәрем атрып калдырмас әле, Али исемнәрем атрып калдырмас әле, Али исемнәрем атрып калдырмас әле. Әлбәттә, бүгенге менә 26-сы көне булачак концертка кадәр әйдәгез әле искә төшик шул вакыттагы концертларны. Менә бүгенгеләр белән чагыштырганда әйтик, тамашачы аерыламы, зауга аерыламы, аларның ихтиҗы аерыламы, я булмаса аларга сез игътибар итмичә үзегезнең менә диге йөрәктәге булган белем иҗатыгызны җиткерәсез генәме? Мөхәммәгезгә дә сорау. Аерыла дип, әлләни аерылмыйдыр дип уйлыйм мин. Чөнки элек без инде ничегерәк йөри идек бит. Хәзер менә теге зур точкаларда гына, зур клубларда чыгыш ясарга яраталар хәзер. Без инде май аенда чыгып китә идек, филармонияда эшләгән артистлар. Без августның ахырына кадәр йөри идек. Шуңа күрә һәр клубта, һәр авылда, һәр районда чыгыш ясый идек. Нәрсәсе белән аерыла? Аерыла безнең бик билгеле программа бик бай. Менә мин үземнең группа турында әйтә алам. Уннан артык кеше йөрийдек без. Төрле җырлар, төрле заманча җырларда, халык җырларда, биюләрдә, сөйләүләрдә, барысы да барысы да бергә җыелган матур күңелле программа. Ул хәзер дә шулай ул. Әмма хәзер икенче барыбер инде. Элек бит микрофон, без менә башладык микрофон белән теге трамвайдан тукталышларына
Әйтәләр бит әле, шундай микрофоннар. Ғүмімен микрофоннар, шундай аппаратурлар нашар еді, сифатсыз бүтінлей. Тауыш башқа ше аңғыр әлбәтті аңты микрофоннардан ие. Қайбір клубларда шул әкірінгіне ойнатып, микрофонсыз жерларға тұршайдық. Шынки болмай, ол микрофоннан жүнлі тауыш шығарып болмай. Әйінді анасың енді микрофоннар, яң аппаратурлар келіп шықты. Белгілінді олар білен бүтінлей екінші қал жерлесі келіп тұра, ниндейдер қотлаулырақ жырны жырлесі келіп тұра, ниндейдер екінші яңырақ жырлар яздырасы келе. Шоңа көрі бүтінісі бірсіне бірсі бейлі. Халық бік көп ерейді. Халық ескеткеш оларын шықтыр күтіп тұрып, әлінші тапқыр қойсаңда халық жиылып келе тұрған. Әр бір концертінің ұстамашашысы бар бет әләнің. Мәселен, өткенлер сағындыра концертіна өзінің ұстамашашы келерге дейш. Яйке, нендер сәлен кейшлерденгіне тұрған, папсағына жүрлі тұрған жерді, анда башқа ұстамашашы келерге мүмкін. Шулай бет, сайлап аларға мүмкінлік бар бүгінгі күнде біздің ұстамашашыға да. Бір күнде біздің түрлі орындарда бірнеше концерт бар, әлбетте. Һәм нишін мен нақ мен шушы концертқа келерге тиешлер деп есептейсіз, Илфар? Бұл күн бік көп шаралар болашақ, шулай бет. Венера сенде болды мекен, ол жыр китабы қателесен, қолыңына жыр китабы бар еді, ол 90 жылдарда шыққан болды мекен. Ол бүттің елерде де, әрбір татары енде де бардыр. Ешіл, ешіл. Аны мұна бірінші бетін ашсаң, анда шолық Венера ханымның, Рима ханымның фотографиялары бар. Мұна ол китапның қойсығына бетін ашып қарасаң да, анда әрбір біз білген жыр. Мұна ешінен олысына қадар ол жырларыны біле, ол жырларына қошылып жырлайсы келе. Алар көңілігі рәхәт жырлар. Хәм өткенлер соғындыра концертінде де нәкпіне шушы жырлар болашақ. Әркім біле тұрған, әркім қошылып жырлай олырдай. Мұна жыр бітул түрлі оқиғаға бейлі. Мәселен, не дейдер бір жыр, кіші тұрмышындағы бір оқиғаға бейлі болырған мүмкін. Әйтек, шулық мұна Вена Хорымның яңағына іштіп кеттік, қозылар тұрындағы жырын іштікеш, кіші тұрмышындағы қарал, мұна бұ жыр дүнияға шыққанда, менің тұрмышында шындай оқиға болған еді бітәлі. Рима Хорымның бұрар жырын іштікеш, мұна бұ жыр дүнияға шыққанда, біздің қызығыз туған еді бітәлі, мұна шылай іск алып, қатерелерін барлап, ешлікке тұғын бір қойтып келу мүмкінлігі болашақ. Ләкін өткенлер соғындыра ол үлкен ештегі томашашылар үшін ғына түгіл ол концерт. Берге келген еш томашашылар да мен ақылса рәхәтленіп ел етіп, көңілі ешіп қойтып кетешек. Шүнке бетінде еш томашашылар да мен қазір біразыңды өскенлердір енді концертқа ері тұрғанлардыр. Олар да бетінде ол жырларын тыңлап өскен. Кішкене уақытта. Шома көрелерді оларын сағындырадыр дейіп ойылмен. Хүшіксіз. Әнелер нендей музыканы машинада қоя, шоны тұңлап бүстелер бетінде, болаларда шулай бетінде. Мене концертлар бәр түрлі түбәклерді ереуіз бетінде. Шет жерлерді де әйтәлер мен әгіл мұңлы жырнығына, қалық жырларын қәр тұңлаушы ойық, енді ауыр тұңларға деген болалар. Мене мен өзімнің концертларда көзетем, орта буын һәм яшлар әр уақыт көп бола. Мен бір сипатлы музыкаға ихтияж һәр уақыт болашақ һәм бар кішіге таныш болған музыка килер жырлар турында сөйләштек. Әйдәгіз әлен искә төшәм. Күңелендә милли горурлык, милли хисе булган балалар алар тыңлый да белә, килә дә тыңлый да синең концертыңа да килә. Чөнки ул гаиләдән дә тора бит әле. Калган төнге авыл, йоклый авыл сүнгән уты. Кайтым син айлар узгач, хәтер уйны керми йоқа. Әлбетті біздің студиямызда мен барлық қатнашушыларда жоқ, қайбірлерін біз қазір экранда көріп, тағы кімдерді көрешек біз, Илфар? Анда дұрысын айтқанда бүтінісінде шақырасы келе, лекин уақыт тарлығы болғаннан әлбетте енді ана сайлау мүмкінлігі һәм һәрбір кішінің гастролінен шығып. Мен мұнда яңғыран Асаф Әлиев болашақ, Зүфер абай болашақ, аның бұл башланып та кетешек. Аннан соң шыр алмашылғандағы артистлар бұл. Әгер де қазір сонап кетсем, нек мені етмедің деп өпкелерге мүмкінер өнері шуңа тәғейін ғене, әді бұсыр сір бұл бірақ қалсын әлі. Үлкен ештегі үлкен бұған жершілері ғана төгіл, ешлер де қотнаш әліге концертті. Бүгін күнде бік талантлы жершілер бар, ешлер орасында да мұна Флорид Ғиздатуллин, Рамиль Мұрадымов, Рүстем Ғилфановлар, шулай бік мұңлы, тауышлы, матур етіп жерлаушылар. Әйтәм бі, түрлі
буын түрлі шыр жырларын ештірге бұлашап. Бұл жүнке буынар бейләнішті болырға тиеш. Буынар бейләнішін көрсетесі келеді енді бұл концертінің. Бұл жүнке бұл жүнке өрема сөйлеп кетті бейтәлі ауларға жүрдік. Олар енданда тірі өзәрі ойнап, гармонларға қошылып, аннары бі кетті фонограмма заманы. Фонограмма заманы. Қазір ұнар күші ап шықмасы үшін, қазір магнитофон тұтасмасын нетесіңді, қабызасыңда жырлайсың. Неде сәқнада бір музыкантта юқ. Қуалық енді, ұрыш әтмешілі, қоясың шыға бұл. Қам залдан қышқырышылар да болды. Магнитофоныңы сүндір. Нәрсе анда магнитофонға жырлайсың деп, шындай шок қалына анар енді иәләшә түшті бізің тамашашы. Хәм жыршылар да кенет көбірек мініп кетті ол уақытта, шылай бет сәхнеге. Енді магнитофонына қабызып бетінде көп күші жырлай ала, шылай бет фонограммаға. Жырларда тілеушілер көбейді. Анар олар кемеді деп есәпілесің, тілеушілері, ғымыр бой тілеушілері. Әлі де дәуам ет, әлбәтті. Рима апа, кемей бұқшылады деп есәпілемесіз мұстан? Қазіргі уақытта бет көбірек бары бір тірі тауышқа тортыла башылады. Кемей башыладылар деп әйті алмайым. Әммәләкен нәрсіз шатландыр олар ұқырға тілеклері бар қазіргі ешлерінің. Сәхнеге шығарға тілеген ешлерінің көбісі ұқырға келелер. Мен шоның үшін шотланам, шыннан да тегі бүтінлей жырлы білмәген келеш, сәхіне шыққан күшілерді ешлер бек көп, әмәләкен қазір олар оқымағандар, олар қазір оқилар, олар қазір үшілерге тұршалар, олар программы үстінде дәшілерге тұршалар, мені нендейдір шындай тұршылық, нендейдір. Репертуарны дұрыс етіп барларға үйренерге керек. Таушыны өстірір үшін бар бір классик әсерлерді жырларға керек. Кешіксіз классик әсерлер керек. Тембірні яқшыртыр үшін ол анды әсерлерден башқа ол бұлмай. Таушыны. Келешесіз ма? Бік келешем. Шынке енді, мәселен, халық жырларында жырларға керек. Шулай бейді, шулық концертта. Эстрада жырларында жырласындар. Шынки тауыш мүмкінліклерін арттырыр үшін, диапазонын арттырыр үшін, шылай бетінде. Бар бір өзіңге, нешек деп әйтім, бұлай деп әйтік, өзіңге қиынырақ болған жырны, мәне оласың да, үйренесің. Хәм үйренгенше жырлайсың. Шыл вақыттағына тауыш мүмкінліклерін несейін орта башылы. Татар халық жырларын көбірек үйретірге жырларға. Оның үшін олар күн шығыш, күн батыш жырларына ермесінлер. Шушынды теченилер, шушынды юнәлішлер көзетілә. Біздің аранжировкаларын қазір көйбірләрі көпкіне ешлер ясы башладылар. Күн батышша, яйсә рус халық келеріне сөзлетарша сөзлер қойып, мұна шол модыға бір-бірсінен көріп, сикіріп, шылай деп ашадылар. Бәлкі аларға сыңдырға керектір, өзі бізнің жырларына жырларға көбірек, көбірек өзі бізнің зұр жыршыларын тыңлап, өзі бізнің бұрылмалар білен жырларға үйрендірге керектір оларға. Тұрышырға керек, әзірек кіне нешектірі өзі бізнің ахаңнар білен, мұна шол тілек. Бәлкі бәшір апа, ондылар да бұлырға тиештір, мұндылар да бұлырға тиештір, шолай бек. Ондылар да шолайдыр, келешем, әмәләке, мен қалса татарша жырлы біле тұрған программалар көбірек болсын еді деген тілекте қаласы. Онды жыршыларын көбірек көрсетірге еді. Шынки нендегіне юнәліш болса да, нендегіне модалы тауыш болса да, ол бірінші айыл өтіп кетеді. Бізің татар халқы, татар тамашес бары бір қойта өзінің мұңына шуын сағына. Құзық үйінуәліші әр бір сионғырарға дейш. Мені бізді тігі рок керек түгіл, рэп керек түгіл, әнішіп керек түгіл. Жырласынлар рэпіні да, жырласынлар рокны да. Ол татарша яңғырашты опы. Тігі бар бетінде рокны яратқан күшілер, мәселен, олар үзде ешеклер татарша юқ. Русшасын тыңлайшықтар. Сойлау мүмкінлігі болырға дейді. Жазында жырласындар, тотаршада жырласындар. Тілі екен күші, рахатланып, барлық түрлі музыканы қолданырға дейді. Тауыш мүмкіншілігінден тұра. Анар бүтін күшеде бәшерекі біз бұрмал етіп жырлай алмай еме. Ол бі табиғаттан келемін. Анық ұлай табиғаттан шу қадар.
бай жонды не талант бергенемін. Мен шуңа көрә біз мына бізге келген шәкірттердің біз алдың мүмкіншіліктеріне қарап. Мен нинди жанрда ул яхшырақ көрінер екен. Экзаменларға бит мына біздің шығарылыш экзаменларына біз биталарға классик ариялар беремін. Мен оларды нәрсе біз оларды башларын қатыр еттім. Мен бір ғана сұрақ сізге дауамшылар бар мысың? Дауамшылар мына сіздің мына берде әлбетте біз езі қашы болған жершілерін жедік. Дауамшылар бар деп айта аласыз. Жершілер ма? Иә. Неше болмасын дейді. Сіздің мына традицияларды давам етердей яшлар. Олар жылдар. Біздің оқушылар, мәселен, рахатланып, Айгүл Сағымбаева Башкирияда жырлап жүрек. Чөнки бүтін рахатланып жазылып, мәдди яқабет барып тұрады. Дұрыс, дұрыс. Мына әлеге концертта 26 апрель күні біз әлбетте сізді де көрешекбіз, һәм әлеге дауамшыларны да көрербіз деп ұшанабыз. Сіздің біле сау болашабыз, есен емін болағасыз.